Ал Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жоспарлы жөндеу жұмыстарына кірісті. Компания қызметкерлері құрал жабдықтарын реттеп, электр тасымалдайтын әуе желілерін қалыпқа келтіріп жатыр. Сондай-ақ электр жүйелеріне кедергі келтірген ағаштар кесілді. Бүгін дәл осындай жұмыстар Садовая көшесі мен Үштөбе ауылында басталды. Кешенді жұмыстарға компанияға тиесілі барлық құрылғылардың жөнделуі керек. Күрделі жөндеуден өтуі тиіс аймақтардың қатарында қаламыздағы бірнеше көше мен ауылдар бар. Қызметкерлер алғашқы болып Садовая көшесі мен Үштөбе ауылына бас соқты. Мұнда көптен бері салбырап жатқан сымдар тартылып, электр энергиясын тарату жүйесі жаңартылды. Жұмыс дегеніміз ол күрделі жұмыстан кейін капитальныйдан 3 жылдан кейін болатын жұмыс. Онда біз осы қыс бойы, жаз бойы жиналған ақауларды жинап соларды жұмысын жақсартамыз. Осы тұтынушылардың жақсы электр кернеуін беру үшін. Дәл осындай жұмыстар мұнда 3 жыл бұрын жүргізіліпті. Халықтың өтініші бойынша желілер қалыпқа келтіріліп, апатты күйдегі тіреуіштер жаңасына ауыстырылды. Бізде келесі жұмада көрші көшені солай өшіріп жұмыстарын атқарамыз. Ағынды жұмыс дегеніміз ол, біз ағынды жұмыста елдерді өшіріп басқа линияға қоса алмаймыз. Сол үшін тұтынушылардың осы уақытта шыдауын біз сұраймыз. Жұмыстарды электр энергиясын өшірмей жүргізуге қатаң тыйым салынған, сондықтан жарықтың сөндірілетінін қарағандылықтарға бұған дейін бұқаралық ақпарат құралдар арқылы ескертілген. Тұрғындар электр энергиясыз 6 сағат отырады. В электрических установках, к сожалению. Ең бастысы адамдардың әсіресе жұмысшылардың қауіпсіздігі үшін электр энергиясы өшірілді. Сымдарды ажыратып жаңа құрылғы орнатқанда сол көшедегі тоқты сөндіреміз. Ыңғайсыздық тумас үшін Қарағанды жарық қызметкерлері жұмыстарды жай күндері өткізетіндерін айтады. Бұл аймақта жыл басынан бері 4 қалыпқа келтіру шаралары жүргізіліп, тағы 8 жөндеу жұмыстарын өткізу жоспарлануда. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.